Қылқалам иесі Салтанат Тәшимова демалыс күндері міндетті түрде табиғат аясына шығып серуендеп тұрады. Бастапқыда бұл шығармашылық жанның бос уақытында айналысатын жайғана ермегі деп ойладық. Сөйтсек, тау тасты аралауының сыры біз ойлағаннан басқаша болып шықты. Тауға шыққан кезде арқам қозып ерекше күйде боламын. Аспан, күн, ауа және жер менің күш жігерімді қайрайды. Өмір сүруге деген құштарлығымды оятады. Денсаулығыма да пайдасы өте зор. Көне түркілердің дүниетанымдық ұғымы бойынша алдымен жоғарыда көк аспан, төменде қара жер, олардың ортасында түркілер пайда болған. Көне түркілердің діні аспан құдайы, тәңірге табынуға негізделген. Тау, өзен, көлдердің рухына сыйыну емес, олардың өзіне сыйыну, яғни табиғатты кейіптеу емес, оны тірілту. Салтанат аспан құдайына табынғалы, шығармашылығы өрге басып, қайталанбас туындыларды дүниеге әкелген. Егерде аптасына бір рет тауға шықпасам, өзімді жайсыз сезініп, жан күйзелісіне ұшыраймын. Сондықтан аспанмен тілдесіп тұруым керек. Көкке қараған кезде таңға жайып әсер аламын. Оның барлығын бір ауыз сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Салтанат еңбектерінің басым бөлігі заманауи өнерге арналған. Абстракциялық шығармалар жазғанды жақсы көреді. Дәл қазіргі сәтте құмыраға салынған гүлдердің сериялық топтамасын дайындауда. Ұлттық нақышта жазылған жұмыстар да бар. Егерде мына сәукелелі сұлу қызды үйіңіздің төрінен көргіңіз келсе, біраз шығындалуыңызға тура келеді. Картина 800 доллар тұрады. Өнерімнен танысқан көрермендерімнің айтуына қарағанда, жұмыстарымның басым бөлігі таңсық құбылыстардан сыр шертетін көрінеді. Бейнелеу өнеріндегі негізгі мақсатым да осы. Сурет сүйер қауымды тың өзгерістеріне қауымды. Бұл тәңірге табынудың бір көрінісі немесе перформанс, яғни ағылшын тілінен аударғанда театрландырылған қойылым. Ұрмалы аспаптың дабылы арқылы салтанат өткен ғасырмен қауышып, бүгінгі күнмен әсерлі. Есі екі баланың анасы, қызы дизайнер, актер, өнер саласымен айналысады, әншілік қабілеті де бар. Ал ұлы Алмас мектеп оқушысы, қазір 6-шы сыныпта оқиды. Шаңқобыз, домбыра, тромбон және ұрмалы аспаптың құлағында ойнайды. Мектептен тыс джаз үйірмесіне барып жүр. Анам өз туындыларында Алматының 80-ші жылдардағы келбетін беруге тырысады. Маған әсіресе ескі үйде баталатын картинасы ұнайтын. Өкінішке орай сатылып кетті. Көз алдыма өзіміздің үйді елестететін. Жантас Тұран, Елнұр Қасиман, Илхам Аюпов арнайы жаңа күн үшін.